Бүгінгі таңда біздің университетте 15 мыңнан астам әртүрлі деңгейдегі студенттеріміз оқиды. Соның ішінде жатақханамен қамтамасыз етілетіні 3200-дайы. Бірінші кезекте біз бірінші курс студенттерін міндетті түрде барлық қажетті студенттерге бәріне береміз. Екіншіде жағы әлеуметтік жағдайы төмен студенттерге бәрін қамтамасыз етеміз. Үшінші жағдайда жағы белсенді студенттерге бәріне. Жыл сайынғы мәліметтер бойынша сол бірінші курс жартылайы 2500 түсетін болса, 1500-дайы жатақханамен қамтамасыз етіледі. Жаңағы әлеуметтік төмен жағдайлары олармен 1000-нан астам студенттер. Ең соңғы үлгідегі салғанымыз осы жатақхана, қазір көріп отырсаңыздар, осы 3-4 жыл бұрынғы типтік жатақхана. Бұнда тоже барлық алғашқы үлгіде университетімізбен салынған 600 орындықты жатақханамыз. Само общежитие строилось примерно год. Сейчас уже вот в июне-июле готовится к сдаче этот объект, и студенты уже начнут бронировать свои места. Его будут предоставлять абсолютно всем студентам, кто захочет, кто будет заключать договора с частным инвестором. Возможно, это будет через наш эндаумент фонд университета. Стоимость будет от 25 до 45 тысяч тенге в месяц. Инвестор еще предложил такое условие, что если на лето, к примеру, студенты же уезжают по домам, но хотят забронировать себе место, чтобы, вернувшись сюда в город, уже чтобы быть спокойным, что у него будет место. На этот случай он предоставит на летнее время скидку 50%. То есть наполовину будет студент меньше платить, но уже будет спокойно возвращаясь сюда. Может даже вещи свои оставить, возвращаясь и будет жить дальше.